Қайтадан келесі ойын, екінші попытка. Нюшамен қосылып ән айтқан кім? Әбдіжаппар Әлқожа, Төреғали Төрелі, Қайрат Нұртас, Қайрат Байкенов. Әрине, Қайрат Нұртас. Дұрыс. Қапшағай қаласы қай облыста орналасқан? Алматы облысы. Магнит қайсысын тартады? Мыс, алтын, темір, алюминий. Темір. Онлайн энциклопедияны көрсетіңіз. Моя книга, Сега, Википедия, Википедия. Ди Каприоның толық есімі қалай? Леонардо, білмейді екенмін. Леонардо, Леонардо Стэнли. Залда көмек. Қателескен екен өз ойынша. Негізі былай дұрыс. Гандбол ойнайтын адам соққыны қайда жасайды? Қақпа. Гандбол, гандбол қандай қақпаға деп ойлаймын. Аузын бұған үндемейтін. Бэтмен өмір сүрген қаланың аты қалай аталады? Қалай аталады? Бэтмен қызықпайтын едім, білмеймін. Америка ауданы ең үлкен ел Америкадағы. Америка, Америка, әрине, әрине. АҚШ. Ку, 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 ку. АҚШ деп ойлағанмын.